Сәлеметсіздер ме 6-шы сынып оқушылары, бүгінгі видеода Эксель оқулығының студент бүгін түсіндіріп беретін боламын. Бізде 3-ші бөлімнің жалғасы Our Contryside бөлімі, яғни 3-ші бөлім 35-36 беттерді түсіндіріп беретін боламын. Оқушылар видеоны көріп бастамас бұрын каналға міндетті түрде тіркеліп кетеміз. Бірінші 5-ші жаттығудан бастаймыз. Listening тыңдалым бөлімінде тапсырмалар орындайтын боламыз. Бірінші жаттығу Exercise 5. Listen and choose a correct answer A, B or C. Яғни біз суретке қарап A, B, C-дің біреуін таңдап жазуымыз керек. Бірінші, What's the weather like today дейді. Бүгін ауа райы қандай дейді. C-ді белгілеген мысал ретінде қар, snowy. Енді келесі бірінші, What's the temperature in Madrid today? Мадридта температура қандай дейді. Тыңдалым бойынша бұны белгілейміз. Мадридтағы температура 14 градусты көрсетіп тұр екен. Келесі, What's Kim's favorite season? Кимнің сүйікті сезоны қандай деді, жыл мезгілі. Яғни ол spring екен. Келесі, Where is man from? Ол ер адам қайдан деді, ол ер адам Чилидан екен, Сиді белгілейміз. Келесі, How far away is Durston Park? Жауап A болады. 5 kilometers болады. Осыларды белгілейміз оқушылар. Келесі 6-шы жаттығу Exercise 6 Speaking, яғни айтылым бөлімі. Complete the dialogue дейді, диалогты толықтар дейді. What's the weather like in your country in the summer? Сенің еліңде жазда ауа райы қандай болады дейді. Жауап береміз. It's very hot in the summer in my country. Келесі, менің елімде жаз мезгілінде өте ыстық болады деп жауап бердік. How often does it rain? Жаңбыр қаншалықты жауады дейді. It rains every very rarely, mostly in the autumn months. Яғни жаңбыр өте сирек дейді. Әсіресе күз айларында, көктем айларында жаңбыр жауады дедік. Келесі, What is the highest mountain in your country? Сенің еліңдегі биік тау қандай дейді. The highest mountain in Kazakhstan is Khantengri. Келесі, What is the largest lake in your country? Сенің еліңдегі өте көл қандай дейді. The largest lake in Kazakhstan is Lake Balkash. Балкаш көлі, ең ұзын көл. Келесі, What's your favorite season? Сенің сүйікті мезгілің қандай деді. My favorite season is summer дедік. Менің сүйікті мезгілім жаз дедік. Мына жерге өздерің өзгеріп түсінер болады. What do you like this season? Ол жыл мезгілі несімен ұнайды деді. I like summer because the weather is hot and we can go to the beach. Себебі ауа райы өте ыстық болады және біз шомылуға барамыз дейді. Жазып аламыз оқушылар. Келесі 7-ші жаттығу Exercise 7. Imagine you are visiting the Sharon Canyon. Елестет, сен Шарын шатқалына бардың дейді. Write a short email to your English pen friend. Ағылшындық pen friend дегеніміз ол ғаламтор арқылы сөйлесетін, хат алмасатын досың, ағылшындық сонда досыңа хат жаз дейді. Write where you are, when you arrived, how you went there, what you haven't done so far. Яғни соны сипаттап 50-60 сөзден тұратын хат жазуымыз керек. Мен мысалға Джонға деп жаздым. Мысал ретінде Greetings from the Sharon Canyon in Kazakhstan. Қазақстандағы шатқалынан сәлем дейді. It's amazing here. Мұнда өте керемет дейді. The weather is really nice. Ауа райы өте керемет. The sky is blue and the sun is shining. Аспан көгілдір болып тұр және де ауа райы күнді болып тұр дейді. Күн шығып тұр дейді. The Sharon Canyon is really beautiful and has lots of amazing wildlife. Шарын шатқалы өте керемет және әдемі және көптеген жануарлар бар дейді. Also there is a part of it where the rocks look like buildings. At sunset the valley is full of the most amazing colorful colors. See you soon, Dana. Деп мысал ретінде осындай хат жазсақ болады оқушылар. Келесі бізде 36-шы бет Exercise 1 Booking a holiday дейді. Listen and repeat. Тыңда және қайтала дейді. Бұл жерде орындайтын тапсырма жоқ. Бірінші тапсырмада оқушылар тыңдаймыз және де қайталаймыз. Can I help you дейді. Can I help you? I'd like to book a trip. When would you like to leave? How much is the trip? How would you like to pay?
you are welcome дейді. Яғни осы сөздерді тыңдаймыз және де артынан қайталаймыз, иә. Келесі екінші жаттығу exercise 2. The sentences are from a dialogue between Miss Ahmedova and the travel agent. Where does Miss Ahmedova want to go? Listen and read to find out дейді. Яғни сұраққа жауап береміз. Miss Ahmedova wants to go to Bath дейді. Яғни бұл жерде диалогты рөлге бөліп оқу керек. Оқимыз, иә. Келесі үшінші жаттығу exercise 3. Find sentences in the dialogue which mean. Яғни диалогтан сөйлемдерді табамыз дейді. May I help you? I want to buy this holiday. The cost is 180 euro. My please enjoy your day дейді. Яғни үшінші жаттығуда may I help you емес, can I help you десек болады. The cost in 180 euro, it's 180 per person болады. Келесі my please, you are welcome, enjoy your day, have a nice day десек болады, иә. Келесі төртінші жаттығу exercise 4. Take rules and read the dialogue aloud. Find 4 prepositions of time, 3 at location, 1 of direction and one prepositional phrase дейді. Текстің ішінен біз сөйлемдерді тауып жазамыз. Келесі бесінші жаттығу exercise 5. You are on the telephone talking to a travel agent. You want to book a trip from London to Edinburgh. Your partner is the travel agent. Act out your dialogue. You can use the dialogue in exercise 2. Change the words in color. Use prepositions of time, location and direction. Яғни Эдинбург, Лондон мен Эдинбургтың арасындағы саяхат жайлы жазып бер дейді. Мысал ретінде мен осындай диалог жаздым. Сендерге барлығы көріну үшін барлығын бір бетке сыйлап беретін боламын. Яғни осыны бірінші жазып аламыз. Үлгермей жатқандар скриншоттап алсаңдар болады. Келесі екінші бөлігі міне.